Ал енді бізде кеше бір жанжал шықты. Қалқасында қалып қоймай мазақтың. Мақсатымыз ар ұятты азайтпау. 40 үйден тыйым көрмей қазақтың. Қыз Жібегі Төлегенге сөз айттау. Бірі ойсыз, бірі қызба ұшқалақ. Қарау сірі мүмкін емес шошымай. Біздің қазақ бет жыртысып 3 сағат қалаулысын іздеп пе еді осылай? Тек танылу шіркіндердің уайымы. Елемейді артсадағы кім кінә. Құндылықты құрбан еткен тәйірі. Мынадай шоу қажет пе еді ұлтыма? Тәрбие мен тәлім болмай өзекте. Құрдымына құлар пенде қорланып. Қарабастың қамын күйттер боз өкпе. Наралаштың мұңын қайтсын толғанып. Жолы көп қой ұлт азығын тонаудың. Ал тоналса, басшылардың кінәсі ау. Біреулердің саясаты қалаулым, біреулердің құрбандығы мына шоу. Өзі індет болып келген, өзі дау, кетсе екен сор қалаулым төрімнен. Көнбіс қазақ, көндіксе де қажыды-ау, экраннан ессіздікті көруден. Жанымызды жақсылықпен жылытпай, жүйкемізге тие берер мұңды ызғар. Ұлы дала заңын сірә ұмытпай, ұлтты ойлайтын азаймасын ұл қыздар.